2000-ға жуық қырғыз қамыста тірідей өртенді. Орыс офицерінің қазақтарды жуас төсін қалай жүргізгені жайлы сұмдық естелік тарады. Тарихи тақырыпта қалам тербеп жүрген Руслан Шынтас, орыс офицерінің көтеріліске шыққан қазақтарды қалай басқаны туралы беймәлім естеліктерін жариялады. Мыңдаған қазақтың қалай қырылғаны жайлы жазба төбе шашты тік тұрғызады. Түркістан қырғыздарын. Яғни қазақтарды жуас ту деп аталатын лейтенант Станиславскийдің естеліктері 1927 жылы Болгарияның Перне қаласында эмиграцияда жүрген кезінде жазылыпты. 1916 жылы қыркүйектің басында Қазан әскери округының штабынан бір офицерді сапарға тағайындау туралы жедел хат келді. Бірақ жас прапорщиктерден емес, соғыс көріп ысылғандардан. Мені Қазаннан Орынборға жіберді. Сол жерден бір генерал Ақтөбе гарнизоны бастығына аттандырды. Мен Ақтөбе гарнизонының бастығы полковник Солейге келген едім. Сіз отряд алып, бүлікші қырғыздарды, яғни қазақтарды тыныштандыруға барасыз. Бұл көтерілісті Қытайдан келген неміс агенттер ұйымдастырды. Қырғыздардың арасында олар қолдау тапты деді. 1916 жылы қырғыздардың жартылай мобилизациясы жарияланды. Олар бұған қатты наразы болды. Менде 4 пулемет, барлығы 300-дей адам болатын жаяу әскери ротасы және байланыс үшін 50-ге жуық казактар болды. Бізге су, консерві тиелген 50 түйе берді. Менде 18 бен 36 жас аралығындағы қырғыздардың барлығын әскерге жұмылдыру туралы бұйрық бар еді. Бұл өте қиын жұмыс болды. Мен бірінші кездескен мығым қырғыздарды жинап бердім. Қазан айының басында қырғыздар бізді алаңдата бастады. Олар бізді үнемі сырттан аңдып жүрді. Олардың салт аттылары алыстан көрініп, төбелерден кенет көтеріліп қайтадан ізім ғайым жоқ болып кетіп отырды. Кейде бұл салт аттылар тобы көбейіп, 500-600 адамға жетіп отырды. Ондай кезде олар бізге шабуыл жасады. Біз керуенімізді тоқтатып, түйелерді жатқызып, пулеметтен оқ жаудырдық. Бұл оларға зиян тигізбесе де моральдық әсері болды. Олар жойқын қаруға шыдай алмай, жараларын тастап, бірден құмға сіңіп кетіп отырды. Біз олардың жаралыларына қол тигізбедік. Бұл қорқынышты еді. Шөлде қалып, түнде үсіп өлу. Түндері өте суық болды, немесе аштықтан өлу. Сағат түнгі 12 болды. Блиндаждардың бірінде атыс болып жатқанын естідім. Жан жағымды байқап қарасам, қараңғыда әлдебір сұлбалар жүгіріп келеді. Олар қырғыздар еді. Атыс басталып, қырғыздар қашып кетті. Мен өлтірген 18 жауынгерімді санап шықтым. Кейін қырғыз пышақтарынан 30-ға жуық адам жараланған белгілі болды. Кейбір блиндаждардан ондаған мәйітті тәптім. Ол жерде орыстарда, қырғыздарда болды. Қырғыздардың 20-25 адамы өлтірілді. Жақсылап ойланып, карта қарап шығып, қырғыздардың соңынан қуға бел будым. 10 версте жерде ауыл бар еді. Олардың сол ауылда екеніне сенімді болдым. Олар жатқан үйлерге бомба лақтырдық. Ақыры 20 адамды, оның ішінде 2 неміс нұсқаушысын қолға түсірдік. Қырғыздарды бірден атып тастадық, ал немістерді ертіп алдық. Өз тұрағымызға оралған соң, бірден қолға түскен немістерден жауап ала бастадым. Олар өздерін қырғыз етіп көрсеткісі келді, бірақ бұл күлкілі еді. Қырғыздар мен немістерді ажырату өте оңай. Немістер бұдан түк шықпайтын білген соң, бәрін мойындады. Ұлтында айтты. Олар неміс армиясының офицерлері екені сөзсіз. Тұтқындарды 10 қазаққа қосып Ақтөбеге жібердім. Біз Әмудария өзені иілген тұсына қарай жылжып келе жаттық. Барлық әскер сол жерде, радиустар бойымен орталыққа жиналу керек болатын. Қырғыздар Әмудария өзенінен өтіп, Қытайға өтпекші. 17 қаңтарда Әмудария сағасына жақындадық. Қырғыздар ұзындығы 10-12 верст, ені 5 верстке созылған қамыстың арасында тығылды. Біздің барлаушылар қамыс арасында қырғыздардың көп екенін, кем дегенде 40 мыңнан астам екенін анықтады. 2 күн бойы жаудың көз алдында тұрдық. Түнде казактар біздің бекеттер арқылы өтпек болған 3 немісті тұтқынға алды. Олардың барлығы қырғыз киімде болды. Немістердің бірі өз-өзін атып үлгірді. Ұсталғандар өздерін Қытайдағы неміс көпестер деп атады. Шытырман оқиғаға деген құштарлық оларды осындай оқиғаларға итермелепті. Әрине, бұл жай ғана сөздер. Олар көпестер емес, неміс офицерлер еді. Сол күні олар да атылды. 20 қаңтарда біздің бөлімшелер 4000-ға жуық жаяу және 500 атты әскер қамысқа қарсы шабуылға шықты. Қамысты шабуылмен алу туралы шешім қабылданады, алайда нәтижеге жете алмадық. Қырғыздар қамыс арасынан мылтық пен пулеметтен оқ жаудырды. Біз шығынға ұшырай бастадық. Артқа шегінуге мәжбүр болдық.
20 қаңтарға қарай өзеннің қарама-қарсы жағалауын біздің әскерилер басып алып, қырғыздар қоршауға алынды. Біздің күзетшілеріміз түнде қоршауды бұзып өтпек болған қырғыздарды ұстады. Оларды бірден атып тастадық. 27-сі күні қамысты өртеу туралы шешім қабылданды. Көп ұзамай жалын тұтатып, қамыс отқа оранды. Қырғыздар оны сөндіруге тырысты, бірақ біз оқ атып жақындатпадық. Қырғыздар мұз арқылы өзеннің арғы бетіне өтуге талпынды, бірақ біздің артиллерия мұзды атқылап жарып жіберді. Ал қырғыздар суға батып кетті. Олардың азғана бөлігі 4000-ға жуық адамы өзеннен өтіп үлгірді. Бірақ кейіннен оларды арғы беттен күтіп алған біздің пулеметтер толығымен жойды. 7000-ға жуық адам тұтқынға берілді. 3000-ға жуық адамнан тұратын шағын топ қоршауды бұзып өтіп солтүстікке, Сібірге қарай бет алды. Көптеген көтерілшілер қазақ қылыштарынан, сондай-ақ біздің қарудан қаза тапты. Қайда қашарын білмеген көптеген қырғыздарды біздің артиллерия атып түсірді. 2000-ға жуық адам қамыста тірідей өртенді. Өртенгендердің арасында көптеген әйелдер мен балалар да болды. Біздің казактар тұтқынға берілгендердің көбін қылышпен шауып тастады. Барлығын дерлік жарып тастады. Тұтқынға түскендердің арасында 30-ға жуық неміс және 16 қытай болған. Оларды да, басқаларды да атып тастадық. Қолға түскен қырғыздардың ішінде 1000-ға жуық әйелдер мен балалар болды. Оларды тағдырдың жазуымен айдалаға тастап кеттік. Соған қарамастан ер адамдар Ақтөбеге айдауылмен жөнелтілді. Ақтөбеден қырғыздар оңтүстік батыс майданына окоп қазуға жіберілді. Көтерілісті басуға қатысқан жасақтың барлығы солтүстікке жіберілді. Ол жақта да осылай көтерілістің бірі жүріп жатты. Мені басқа сапарға жіберді. Лейтенант Станиславский. 1927 жыл. Перник.